Сәлем достар. Қалайсыздар? Жағдайларыңыз қалай? Өткенде мен питахая саған кезде ойбай, ол Қазақстанда бар. Тұр ғой 800 теңгеден тойханаларда тойға қояды деп. Жан жақтан жеген еді бәрі комментте. Ал мынау бар ма енді Қазақстанда? Не деп ойлайсыңдар оны? Айтыңдар шал. Білесіңдер ме? Не? Бұл Қазақстанда бар ма жоқ па бұны да білмеймін. Мен де бірінші рет жейін деп тұрмын. Бұл короче Жапонияда, Қытайда және Кореяда кең таралған жемістің түрі алмұрт. Корея алмұрты. Бае деп аталады екен. Кәрісші бүгін үйге келе жатып, жолда бір кісіге көмектескенім, біздің домда тұрады екен да. Біз 4-ші этажда тұрамыз, ол 3-ші этажда тұрады екен да. Сонымен коробкаларын көтеріскен ғой. Үйге кіріп кеткен едік, артымыздан жүгіріп келіп тұр әйелі. Осындай алмұртпен бір алма берді. Алмұртты біз жегіміз келіп жеген едік. Ұрынып қаламыз ба деп, питахая сияқты. Питахая жақсы шықты, енді қазір алмұрттың дәмін көреміз. Жотан, бар ма енді Қазақстанда жоқ па? Кесілгенде кәдімгі алмұрт кесіп жатқан сияқты болады кесілген. Вот, арасы осындай. Қайырымдылық жасасаң, қайырын өзің көресің деген бізде қазақта бір күшті мақал бар ғой. Біреуге не істесең, алдыңа су келеді дейді. Мінекей, мен ойымда ештеңе жоқ, көмектесе салып едім, осындай алмұрт берді. Бері жегім келіп бара жатыр мен. Аш қойып ма? Келіншегім ек қалады. Бірінші сол жейтейік де, не ап келсек те. Содан қалса мен жеймін. Вкусно? Бисмилля. Жақсы екен. Тәтті. Қазақстан алмұрттарынан басқаша дәм, иә? Сулы екен. Сочный. Қазақстанда болса алып жеп көріңіздер. Дәмі жақсы екен. Ұнады бізге. Сулы жерде өскесін ба? Сулы екен. Керемет общем. Пісірген адамға да, еккен адамға да бәріне рахмет. Осындай кереметтің дәмін көріп жатқанымызға Аллаға мың да бір шүкір. Жақсы, сау саламатта болыңыздар. Лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетіңіздер. Мен еріккеннен жеп жатқан жоқпын, жегім келіп жеп жатқан жоқпын. Сендер көрсін деп жатырмын. Қазақстанда бар ма жоқ па бұл? Жақсы.